Алматының орталық көшелері жексенбі сайын жабылады. Бұл туралы қала әкімі Бақытжан Сағынтаев өзінің твиттердегі парақшасында жариялады. Негізгі мақсат демалыс күні ол жерлердегі жаяу жүргінші жолына айналдыру. Қала басшысы пилоттық жоба эпидемиологиялық жағдай тұрақтанған соң қолға алынатынын хабарлады. Осылайша Қабанбай Батыр және Гоголь көшелерінің арасындағы Панфилов көшесі, сонымен қатар Назарбаев және Абылай хан даңғылдары арасындағы Бөгенбай Батыр, Төле би, Қазыбек би, Әйтеке би көшелері уақытша жаяу жүргінші аймақтарына айналады. Бірақ қоғамдық көліктермен, арнайы машиналармен жүруіне рұқсат беріледі. Бастаманың негізгі идеясы қаладағы экологиялық жағдайды жақсарту. Сондай-ақ, өзге аудандарда жексенбі күні бір көшеден жабу жоспарланып отыр.